Нурлан Жамантаевтың жедел жәрдем көлігін тізгіндеп жүргеніне 3 жылға жуықтапты. Күніне 20 шақты шақыртуға шығатын жүргізуші, кей маңызды сәтте әсіресе науқасқа жедел көмек қажет кезде, қызметтік көлігінің істен шығатынын ақын жылады. Кейбір машиналардың ескірген, жүруде насар, кейде шығасын кетіп жатқан кезде машина бұзылып қалады. Сонымен шақыртуды басқа бригадаға береді. Гаражға келіп, машинаны жөндейміз. Алып шаһардың аумағы үлкейіп, халық саны артқан сайын жедел жәрдем қызметіне жүгінетіндердің қатары да күн санап көбеюде. Бұрын жедел көмек орталығына тәулігіне 2000 шақырту түсетін болса, қазір 3000-ға жуықтайды екен. Қалалық мәслихаттың шешімімен денсаулық саласына бөлінген 2 миллиард 700 миллион теңгенің бір бөлігі тозығы жеткен жедел жәрдем көліктерін жаңартуға жұмсалмақ. Енді қаладағы ескірген жедел жәрдем көліктері істен шығарылып, оның орнын су жаңа 40 темір тұлпар басады. Заманауи құрылғылармен жабдықталған 8 реанимобильді көлік және 32 желілік бригада машинасын алу да жоспарда бар. Қазіргі таңда Алматы қаласы бойынша 165 бірлік автокөлік жұмыс істейді, яғни толық жабдықталған медициналық құралдармен және халқы қызмет етеді 24 сағат тәулік бойына. Былтыр 2015 жыл 6 жаңада автокөлік берілді Hyundai машиналары. Енді жылдары 6 жылдық, 8 жылдық, 7 жылдық машиналарды автокөліктерді кездеседі. Тынбай қызмет етіп атқан автокөліктер бар. Алайда 24 сағат жұмыс істегесін, ол темірдің аты темір әр уақытта, ол да тозады. Бұған қоса халықты тұмаудан арашалау үшін вакцинациялық препараттар мен сирек кездесетін ауруларға арналған дәрі-дәрмек көлемі ұлғайтылмақ. Сондай-ақ шетелден сапалы заманауи емдеу құрылғылары сатып алынады. Мәселен, туберкулезден өлімді азайту мақсатында өкпені жасанды желдету аппараты алынады. Ал нөмірі 7-ші ауруханаға қатерлі ісік пен қан тамыр ауруларын дөп басып анықтап, жылына 1500 адамға ота жасауға мүмкіндік беретін нейрохирургиялық операциялық жүйе орнатылады. Осы навигациялық құрал жабдықпен енді ісіктің қай жерде болғанын анықтап, сол тікелей сол ісіктің маңайында ғана сол ісікті алып шығаруға мүмкіндік туындайды. Ол өте бізге қажет. Енді бүгінгі таңда бізді толғандырып отырған енді қан тамырлар аурулары, оның ішінде мидың да қан тамырларының енді асқыну аурулар өте көбейіп жатыр. Сол өте қажет бізге. Және де енді ол тағы бір айтып кететін мәселе, ол енді жол апатынан ұшыраған адамдарға көмек көрсету. Ал қаладағы денсаулық сақтау мекемелеріндегі сыйымдылықты арттыру үшін бірқатар емханалар кеңейтілмек. Нөмірі 5-ші қалалық емхананың жанынан қосымша салынған емдеу орнының құрылысын аяқтауға 1 миллиард теңгеден астам қаржы қарастырылды. Универсиаданың қарсаңында қаладағы 1-ші және 2-ші санаттағы 2000-ға жуық дәрігердің кәсіби біліктілігін арттыруға пәрмен берілді. Олар осы сәуір айынан бастап ағылшын тілінен дәріс алуды бастайды. Айдана Мейрамбайқызы, Валерий Таубалдиев, Алматы телеарнасы.